Армысыз көрермен, Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Қайрат Советбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғожа. Қазір көретіндеріңіз. Түбіне жеткен экстрим. Қарағандыда аттракционнан секірген азаматша мерт болды. Жамбыл облысында тағы жарылыс. Дүмпу ненің салдарынан орын алды? Зардап шеккендер бар ма? Қатты атылды. Бәріміз қаштық. Қорқамыз ғой, қайтып барамыз қазір. Тағы да. Алматыда асыл тұқымды атты күрекпен соққылағандарға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Туған күнге берілген сыйлықтың аяғы жазатайым оқиғамен аяқталды. Қарағандыда әйел аттракционнан секіремін деп тіл тартпай кетті. 33 жастағы азаматша 9 қабатты қонақ үйдің төбесінен белбеуге ілініп төменге секіреді. Алайда беліне байлаған арқан үзіліп жердегі бетонға соғылады. Ал Алматыдағы аттракциондарда қауіпсіздік шаралары қаншалықты сақталып жатыр? Әткеншектердің техникалық жағдайы тексеріліп жүрме? Әріптесім анықтап көрді. Әлеуметтік желілерде қайғылы оқиғаның видеосы тарап кетті. Бейнеде әйелдің тарзанка типтес әткеншекпен 30 метр биіктіктен секіріп бетоннан жасалған конструкцияға соғылғаны анық көрінеді. Жергілікті басылымдардың мәліметінше жұмысшылардың бірі арқанды бекітіп үлгермеген, ал полицейлер оқиғаның нақты себебін анықтап жатыр. Қозғалған қылмыстық істің негізінде полиция қызметкерлері аттракцион ұйымдастырушылардың лицензиясы бар болған немесе болмағанын, сондай-ақ қауіпсіздік ережелерін сақтау-сақтамау туралы мәселелерін қарастыратын болады. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Ауыр жарақат алған әйелге шұғыл ота жасалғанмен ол жансақтау бөлімінде жан тапсырған. Жазатайым көз жұмған азаматшаның артында екі баласы мен күйеуі қалды. Марқұм осыған дейін де бұл аткеншектен екі рет секірген екен. Ал туған күніне туыстары сыйлаған жолдаманың аяғы өлімге соқтырған. Барлығына аткеншектің жоғары жағында тұрғандар кінәлі деп ойлаймын. Ол ішке дейін санамай тұрып, астына барлығы дұрыс екеніне көз жеткізу керек еді. Ал ол арқанның дұрыс бекітілгеніне сенімді болмай тұрып санай салған. Әйтпесе оған дейін де бірнеше адам секірді ғой төбеден. Кез келген әткеншек түріне отырмас бұрын арнайы техникалық маманның кеңесіне мұқият құлақ асқан жөн. Әсіресе белбеудің берік бекітілгенін пысықтап алу қажет. Ал ендеше кеттік. Ал бұл қаладағы экстремал сүйгіш қауымның жегелетін орны. Сұңқар трамплинінің бейгінде орналасқан орталыққа келетіндердің 70% нәзік жандылар екен. Мекеме башысының айтуынша, бұл кәсіп түрін ашпас бұрын заң бойынша арнай комиссия тексереді. Мұнда қауіпсіздік бірінші орында. Мәселен, қорғаныш киімдер мен белбеулер адамның дене бітімі мен киім өлшеміне қарай бөлінеді. Бойы 120 сантиметрден төмен, әрі 40 келіден жеңіл тұрғындар әткеншекке жіберілмейді. Сондай-ақ қан тамыр жүйесі мен тірек қимыл аппаратының аурулары бар. Аяға ауыржандарға қарсы көрсетілімі бар. Қазақстан Республикасының 2019 жылғы стандарттар бойынша біздің аттракцион барлық талаптарға сай. Бізде болуы тиіс барлық құжаттамалар бар. Жобалаудың негізгі бөлігі Ресей Федерациясында өтті. Күн сайын таңертең және кешке жабдықтарды тексереміз. Қазақстанда экстремалды ойын-сауық түрлері енді ғана қарқын алуда. Орталық басшысының айтуынша, барлық тексерісті тек жалға беруші ғимарат иесі жүргізеді. Себебі әткеншек әкімшілігі жергілікті атқарушы органдарға бағынбайды екен. Сымбат Тоғай, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы. Жексенбіде болған тағы бір жарылыстан соң Жамбыл облысы Қайнар ауылының тұрғындары жаппай көшуді сұрап отыр. Еске салсақ, бұл елді мекен 28-349 оқ дәрі қоймасына ең жақын орналасқан ауыл. Ал жергілікті билік дүмпулер әлде болуы мүмкін дейді. Аймақтағы ахуалды Мерей Байет баяндасын. Жексенбіде жамбылдық жұрт осы дүмпуден шошып оянды. Жарылыс 7:20-да болды. Ол осыдан бір жарым ай бұрын өртке оранған әскери бөлім аумағында болған. Жарылыс әскери бөлімнің ішіндегі жарылғыш заттарды жинайтын орында болды. Бүгін жексенбі болғандықтан онда әскерилер болған жоқ. Ауыл адамдары да аман. Қолданыстағы қарулар емес, жиналған қарулардың қалдықтары жарылып кеткен. Жарылыстың неден болғаны белгісіз. Қазір онда әскерилер Скарлайк ұшқышсыз ұшу аппараттарымен зерделеуде. Бірақ қауіп сейілді деуге де келмейді. Әкімдік дүмпулер әлде болуы мүмкін деп мәлімдеме жасады. Мұны естіп шошынған халық ауылды көшіруді сұрап отыр. Қатты атылды. Бәріміз қаштық. Қорқамыз ғой, қайтып барамыз қазір. Тағы да мен айтам, сендер неғып алдайсыңдар деймін де. Қайталатын болса бізге
көшірсін басқа жаққа болды. Ақыры өздері не уверен ғой. Енді қайталанбайды деп айтып кетті. Дегенмен әкімдік Қайнар ауылын көшіруді қарастырмағанда екен. Біз қазір сол халықпен сөйлесіп шықтық. Қазіргі таңға көшіру мәселесін көтеріп атқан жоқпыз, түсіндірдік барлығын. Сондықтан егер де қауіп болатын болса, біз тиісті шешім қабылдаймыз. Бұл жолғы дүмпу айтарлықтай залал келтірмеген, бірнеше үйдің терезесін шағып, әскери бөлімдегі ғимараттардың есік терезесін сындырған. Қазір аталған факт бойынша әскери штаб мүшелері тексеру жұмыстарын жүргізуде. Айта кетейік, қазір Қайнардағы құрылыс жұмыстары толықтай тоқтады, ауылға кіріп шығу да шектелген. Мерейбай Алмат, телеарнасы, Жамбыл облысынан. Солтүстік Қазақстанда әйелін атып өлтіріп, туыстарын ауыр жаралаған тұрғынның ісіне сот үкімі шықты. Сот отырысында прокурор қылмыскерді 25 жылға бас бостандығынан айыруды сұрап, жәбірленушілер оны бір ауыздан қолдаған болатын. Келтірілген мүліктік және моральдық зиянды ерікті түрде өтеуге келіскен үшін сотталушының жазасы жеңілдетіл. Дегенмен оның қылмыс кезінде заңсыз сақталған қару қолданғаны, кәмелеттік жасқа толмаған қызды өлтірмек болғаны ескеріліп, сотталушы қауіпсіздігі жоғары деңгейдегі түрмеде жазасын өтейтін болды. Сот үкімі бойынша 28 жастағы тұрғын 23 жылға бас бостандығынан айырылды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 28-ші бабы 4-ші бөлігі бойынша Глушков Юрий Александровичті 23 жыл бас бостандығынан айыру бойынша шешім қабылданды. Ол 10 жыл педагогикалық және кәмелетке толмағандармен жұмыс істеу бойынша қызмет атқару құқығынан айырылады. Алматыда жылқы малын аяусыз соққыға жыққандарға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бұл туралы қалалық полиция департаменті бастығының орынбасары Рүстем Әбдірахманов өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында хабарлады. Ресми өкілдіктің сөзінше, қазір бұл іске қатысы бар деген 5 айыпталушы ұсталған. Тергеу жүргізілуде. Еске салайық, асыл тұқымды түлікті бірі күрекпен, енді бірі қамшымен сабап жатқан бейне 4-ші қазан күні әлеуметтік желіде тараған еді. Кейіннен оқиға қаладағы Тұлпар ат спорт орталығында болғаны белгілі болды. Қылмыстық іс ағымдағы жылдың қазан айының 5-ші күні Алматы қаласы полиция департаментінің сот алды тергеу бірыңғай тізілімінде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 316-ші бабында көзделген қылмыстық құқық бұзушылық негізінде қалалық полиция департаментінің анықтау басқармасының анықтаушылары өндірісінде тергеу жалғасуда. Коронавирустан қайтыс болғандардың басым көпшілігі екпе алмағандар. Бұл дәрігерлер берген мәлімет. Бүгін үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Алексей Цой антиваксерлер қатары азаймай отырған мәлімдеді. Мәселен, биылдың өзінде 3400-ден аса азамат екпе салғызудан бас тартқан. Егер осылай жалғаса берсе, қайғылы жағдай азаймайтыны рас. Бұл ретте билік қандай жоспар құрып отыр? Бұл туралы әріптесім Айолым Көлжігіт айтып береді. Айолым, кезек өзіңде. Қайырлы кеш, Қайрат. Я дұрыс айтасың, вакцина өлімнен құтылудың жалғыз ғана жолы. Осыны әрбір азамат түсінуі қажет. Ал түсінбейтіндер үшін жаңа тәртіп күшіне енбек. 17-ші қазаннан бастап елімізде екпе алмағандар жұмысқа жіберілмейді. Бұл қаулыға денсаулық сақтау министрі Алексей Цой қол қойды. Яғни күндізгі режимде тек вакцина салғызған қызметкерлер ғана жұмыс істемек. Ал екпе алмаған қызметкерлер қашықтан жұмыс істеуіне де құқылы. Бірақ онлайн режимде де жұмыс істеу үшін ПТР тестілеудің нәтижесімен бірқатар медициналық анықтамалар талап етіледі. Бұл құжаттар болмаған жағдайда айлық та жүрмейді. Дегенмен билік ешкімді екпе алуға міндеттемейтінін айтады. Бірақ бұл шешім елдегі белсенді еңбек етуші топ арасында инфекцияның таралу деңгейін төмендетеді, дейді мамандар. Коронавирус инфекциясының алдын алу мақсатында жұмыс беруші екпе алмаған қызметкерлерден ПТР тестінің теріс нәтижесін талап етуі қажет. Немесе қызметкерлерде денсаулығына байланысты қарсы көрсетілімін растайтын құжат, коронавируспен ауырып жазылғанына 3 ай толмағаны туралы медициналық анықтамасы болған абзал. Қаулыға сәйкес тексерістерді мониторингтік топтар жүзеге асырады. Яғни атқарушы орган алдын ала тізім жасайды. Қызметкерлер саны 50 адамнан аса және жұмысшылардың 60%-дан көбі вакцина алмаған мекемелер тексерілет. Қазақстан коронавирусы жұқтырудың 4 толқынын өткерді. Министр Алексей Цойдың мәлімдеуінше соңғы рет індетті жұқтыру деңгейі артқанда тәулігіне 7800 жағдай тіркелген. Бас дәрігер барынша қауіпті індеттің алдын алу шараларын атқарғанымен депутаттар әлі де бірқатар мәселенің назардан тыс қалғанын алға тартады.
Денсаулық сақтау министрінің айтуы бойынша коронавирустың 4 толқынына төтеп беріппіз. Осы аралықта бірқатар штамдарға 1407 сынама жасалған. Наурызда британдық альфа штам, оңтүстік африкалық бета штам, маусымда үнділік дельта штам, тамызда нигериялық эта штам анықталды. Қазір SARS-CoV-2 вирусының түрлі нұсқаларының таралуын анықтау және мониторингілеу жұмыстары жалғасып жатыр екен. Қазіргезде коронавирус инфекциясын жұқтыру бойынша эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыруға қол жеткізілді. Тәулігіне 2000-ға дейін жағдай тіркеліп отыр. Бұл өз кезегінде инфекцияның таралуына әсер етіп, 1 тамыздан бері салыстырғанда репродуктивті көрсеткіш 1,2 есеге төмендеді. Коронавирустық инфекция бойынша эпидахуалдың тұрақтануы ауруханаға жатқызу деңгейінің төмендеуін көрсетті. Еліміз бойынша инфекциялық орындар 36%-ға, реанимациялық орындар 33%-ға толы. Қазір Қазақстан сары аймақта. Дегенмен босаңсуға болмайды. Сондықтан әлем елдері вакцинаның көмегімен адам тағдырын сақтап қалуға айрықша көңіл бөліп отыр. Ал бізде Спутник V, Казвак, Хаятвакс, Коронавакс және Синофарм сынды 5 түрлі вакцина қол жетімді. Осы уақытқа дейін еліміз бойынша қамтылуы тиіс континенттің 78% немесе халық санының 41% бірінші компонентпен егіліпті. Сонымен қатар екінші компонентті вакциналуы тиіс тұрғындардың 69% салдырған. Pfizer вакцинасы егілетін адамдардың тізімі кеңейтілуі мүмкін. Аталған екпе бастапқы кезеңде 12 жастан бастап балаларға және жүкті әйелдерге арналады делінген еді. Бүгін күні біздің алдымызда халықты вакциналау міндеті тұр. Дәл осы ұжымдық иммунитетті қалыптастыру бізге қалыпты өмір салтын, ал экономикамызға тұрақтылықты қайтаруға мүмкіндік береді. Сондықтан жаппай вакциналаудың маңыздылығын халқымызға дұрыс жеткізудің мәні зор. Сонымен бірге санитарлық эпидемиологиялық қызметтің басқа бағыттары, оның ішінде қызметтің жұмысына қатысты мәселелер осы кезеңде назардан тыс қалды. Мәселен, аса қауіпті инфекциялар, вакцинамен еңсерілетін аурулар, жұмыстың цифрлық форматын қамтамасыз ету кейінгі орынға асырылды. Алексей Цой жалған вакцина паспорттары мен ПТР-тесттер жасайтын әділетсіз дәрігерлермен осы салада бизнес жасап жүрген делдалдардан тазартуды сұрады. Оның айтуынша 90-нан астам қылмыстығы сашылған. Сот шешімі шыққан бойда бұл жалған төлқұжаттардың барлығы мәліметтер базасынан жойылады. Асылбек Тойбек, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. Десе де, бас дәрігер эпидахуалдың әзірге бір қалыпты екенін айтады. Мәселен, өткен аптаның басында 2000-дай науқас тіркелсе, соңына қарай бұл көрсеткіш бір шама төмендеген. Алматы қаласында әлі де вирусқа шалдыққандар саны азаймай тұр. Сондықтан дәрігерлер тағы да вакцина салуға шақыру жасайды. Өзімізді және жақындарымызды вирустан қорғайық. Қайрат, мендегі коронавирусқа қатысты соңғы ақпар легі осымен тәмам. Сөз өзіңде. Рахмет аяулым, құрметті көрермен. Мен елдегі коронавирусқа қатысты соңғы мәліметтерді бөліскен әріптесім Аяулым Көлжігіт. Ал біз одан әрі жалғастырамыз. Шымкентте 27 жастағы келіншек сауда орталығында болсан. Өзін нашар сезінген әйел мекеме қызметкерлерін көмекке шақырған. Олар алғашында абдырап қалғанымен жасанаға дер кезінде көмек көрсетеді. Нәтижесінде киім ауыстыратын бөлмеде аман есен қыз бала дүниеге келді. Сол күні сауда орталығының қызметкерлері мамандықтарын өзгертуге мәжбір болды. Алғашында не істерін білмей қалған мекеме өкілдері дереу жедел жәрдем шақырған. Бірақ олар жетіп үлгермепті. Санаулы минуттардан кейін орталық қызметкерлерінің көмегімен дүниеге шыр етіп қыз бала келді. Аяғы ауыр келіншектің өзі де бұлай тез босанамын деп ойламаған көрінеді. Осы жерден босанды. Жазатайым жағдай болды негізі. Қызың өзі де білмеген шығар. Осында жағдай болады. Анасы да күтпеді, біздің коллегалар да күтпеді. Қандай сезіндесіздер? Кішкене қобалжып жатырмыз әрине. Стресс, шок. Алғашқы көмек көрсеткен кинотеатр өкілдеріне жедел жәрдем қызметкерлері телефон арқылы нұсқаулық беріп отырыпты. Кейіннен киім ауыстыратын бөлмеде өмірге келген нәресте тез арада қалалық перинаталдық орталыққа жеткізілген. Дәрігерлердің айтуынша, ана мен сәбидің жағдайы жақсы. Баланың салмағы 3 келі, бойы 54 сантиметр. Қалалық перзентханада босанған әйелдің қан мөлшері төмен болуына байланысты әйелге қан құйылды. Қазірде анасы мен баласының жағдайы жақсы, денсаулығын жақсаруына байланысты дәрігерлер анасы мен баласын ертең, яғни 12 қазан күні перзентханадан шығаруды жоспарлауда.
Айта кетейік, бұл қаладағы сауда үйінде дүниеге келген екінші сәби. 2019 жылы 23 жастағы Айгерім есімді келіншекте ойын сауық орталығында босанған еді. Мүлдір Ибадуллаева, Абзал Тұрабеков, Алматы телеарнасы, Шымкенттен. Ауланы өзіміз жинаймыз. Осылай деген Шұғыла шағын ауданының тұрғындары өздеріне қызмет көрсететін пәтер иелері кооперативінің жұмысына шағымды. Тұрғындардың сөзінше есік алды қоқысқа, ал жертөле кәріз суына толып қалады. Толығырақ тілші бейне материалында. Шұғыла тұрғын үй кешені 2019 жылы бюджеттік қызметкерлерге пайдалануға берілген. Бірақ жұмысына селқос қарайтын пиктің кесірінен қуанышымыз ұзаққа созылмады дейді жұрт. Соңғы 3 жылда аула қоқыстан көз ашпайды екен. Жұмысшылар тек паде жуғаннан басқа ештеңе бітірмейді дейді тұрғындар. Пол жуған өзіне тек қана құрсумен жуады. Оның ішінде 13-12 не болу керек, химикат болу керек. Тем более, сіз білесіз, қаз, діні жүзінде карантин, соның бәрін жуы керек, хлорын еш жуы керек, онда естен шығып атқан жоқ, онда естен білініп атқан жоқ. Дворниктер есік алым деген, өзіміз тазалап жинаймыз, оны деген ақпаратты дәлелеп бере алам. Ал жертөленің қазіргі күйі осы. Сумен кәріз құбырлары тесіліп, үйдің астын ылғал тартып кеткен. Бүйте берсе тарақандарға жем боламыз деп ашынады халық. Бүкіл подвал су болып жатып, енді ол кепкеніне қазір қыстыгүні қалай кебеді, тоже мысалы ұзақ уақыт алады. Бұл бірінші этаждағы адамдарға да мысалы жаңағы ылғал сырысты дейді ғой. Әсер етеді. Енді ол жерде де мысалы жас балалар тұрады, енді үлкен адамдар тұрады. Енді обалды. Тұрғындар жертөлені ылғи осылай су алып жататынын айтады. Өйткені түйткіл түбегейлі шешілмейді. Ал пик өкілі барлық міндетті орындап отырмыз деп кесіп айтты. Канализация. Жертөледе кәріз суының толуына тұрғындар өздері кінәлі. Бірақ кәріз жүйесі уақытылы тазартылып тұрады. Жұмыс істемейді дегеннің бәрі бос сөз. Жұмысшылар бар, өз уақытымен жұмыс істеп жүр. Жаңа шағын аудан болғандықтан мәселе көп мұнда. Әсіресе инженерлік желілерге қатысты сұрақ көп. Аудан әкімдігі бұл мәселеге құзыретіміз жүрмейді деп жауап қайтарса, тұрғын үй саясаты басқармасы бұл жағдайдан хабардар екен. Бұл ретте тек бір ғана шешім бар дейді мамандар. Ол меншік иелері бірлесіп Если их не устраивает. Егер пәтер иелері кооперативінің жұмысы көңілден шықпаса, онда тұрғындар меншік иелері бірлестігін құралады. Бұл жаңа басқару жүйесі бір үй, бір бірлестік, бір есеп қағидаты бойынша жұмыс істейді. Яғни тұрғындар қаржыны да өздері жұмсап, атқаратын қызметтерді де өздері басқара алады. Енді халық пикпен жұмысты жалғастыру не жалғастырмауды өздері шешуіне тура келеді. Егер өздері басқаруға көшетін болса, онда бірлестікті халыққа қызмет көрсету орталығына барып тіркеуі тиіс. Наскен Еркін Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы. Халық санағының онлайн түрі 4 күннен кейін тоқтайды. 15 қазанға дейін қала тұрғындары қашықтан тіркеуден өтуіне болады. Бүгінде Алматы қаласы бойынша виртуалды санақтан тұрғындардың 27% өтіпті. Халық санағын ұйымдастырудағы мақсат бұл демографиялық көрсеткіштерді нақтылауға мүмкіндік береді. Қайда және қанша жұмыс орнын құру керектігі, қанша тұрғын үй, мектеп, балабақша, аурухана мен басқа да маңызды әлеуметтік нысандарда салуға жеттігін анықтауға көмектеседі. 15 қазанға дейін еліміздің кез келген тұрғыны санақ арнайы мамандандырылған sanak.gov.kz сайтында және айту, егов сияқты айту мобильді қосымшаларында егов платформасында санақтан онлайн режимде өте алады. Жалпы соңғы күндегі ақпарға сәйкес ел азаматтарының 37% онлайн санақтан өтті. Көшбасында Шығыс Қазақстан, Қызылорда және Жамбыл облысы тұр. Ал үйді аралау арқылы жүзеге асатын дәстүрлі санақ жалғасып жатыр. Науқан 30 қазанға дейін созылады. Алматы қаласы бойынша қазір 66 мыңнан астам анкета толтырылған. Онлайн мен үйді аралау санағын қосқанда қаладағы респонденттердің көлемі 30%-дан асты. Алматы телеарнасында тұсаукесер Шерхан Мұртазаның роман трилогиясы желісімен түсірілген «Қызыл жебе» телехикаясы көрерменге жол тартты. 10 сериядан тұратын кинотуынды қазақ халқының ұлы перзенті Тұрар Рысқұловтың өмірбаянымен оның қазіргі қазақ мемлекетін құруға қосқан үлесі туралы баяндай. Бұл мемлекет қайраткері өмірдің көрінісі ғана емес, өткен ғасырдың орта шеніндегі бүкіл қазақ зиялыларының бейнесі. Фильмнің режиссері Жасұлан Пошанов, басты рөлдерді танымал актерлер Сырым Қашқабаев, Еркебұлан Дайыров және Алдабек Шалбаев сомдай. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің тапсырысымен түсірілген фильм Алматы телеарнасынан бүгіннен бастап, дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 20:40-та көрсетіледі. Біз театрда осыдан біраз жыл бұрын Қанат Жүністің Сәкен Сұңқар қойылымын қойған болатынбыз.
Ол жерде менің еншіме Сәкеннің рөлі тиген. Сәкеннің де ойы, Тұрардың да ойы, екеуінің ойы бір, бір ғана өзгешелігі Сәкен егер кеңес өкіметіне шынымен сеніп кетсе, Тұрар Совет өкіметін тек қазағымның болашағын, қазағымның әр қарай өмірі жарқын болуын Совет өкімет құрал ретінде ғана пайдаланды. Сол айырмашылығы сол жерде. Сондықтан Тұрарға келген кезде аса қатты қиналдым деп айта алмаймын. Алматыда қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіровтің 70 жылдығына орай еске алу кеші өтті. Қалалық архивте ұйымдастырылған шараға бірегей тұлғаның замандастары, достары, бапкерлер қатысып естеліктерін бөлісті. Көпшілік назарына Жақсылық Үшкемпіров осыдан 10 жыл бұрын өзі тапсырған алғыс хаттар мен өзге де жеке заттар қойылды. Қазір спортшының ұрпақтары бұл қорды толықтырып жатыр. Бұдан бөлек ұлттық намыстың үлгісіне айналған, қазақ батырына арналған кітаптың тұсаукесері өтті. Бір туар атты деректі романның авторы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері жазушы Сәуле Досжан. Адам жалпы өмірге келген кезде әкесі оны қандай есіммен атаса, сол есімі адамға қызмет қылады екен. Ағамыздың есімін Жақсылық деп бекер қоймаған шығар. Өмір бойы бүкіл күллі ғұмырын өзінің халқына арнады. Енді оғысының кітабын оқыған жас балалардың жүрегінде де Жақсылық аға сияқты болса екен. Не тек қана спортсмен емес, ордажық адам емес, сонымен қатар халқына қызмет қылатын жүрегі кең, жақсылықты сүйе білетін азаматтар болашақта қазақ халқы аман болса жалпы мыңдаған жақсылықтар келеді деген ойдамын. Бұның бәрі енді үлгі, өнеге, насихат, үлкен Жақсылық ағасындай сондай бір осы өсіп жатқан балаларымыз Жақсылық ағасындай әлемнің олимпиада чемпионы болса деп ойлаймыз. Енді әрине міне кеше ғана өзіміз олимпиада өтті. Ол кісені осы грек-рим күресінен қазір міне әлем чемпионаты өтіп жатыр, әлем біріншілігі мына Норвегия қаласында, Осло қаласында, Норвегияда, Осло қаласында. Міне оған кеше де міне Алмат Кебіспаев бауырымыз қолағы қол жеткізді. Бұның өзі үлкен жетістік. Сондықтан біз енді ойлаймыз, осы жастарымыз өсіп жатқан осы Жақсылық ағасындай, атасындай, Шәміл атасындай, Дәулет Тұрлыханов ағасындай үлкен осы деңгейлерде алтыннан алқа тақса деп ойлаймыз. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Алматыда тағы бір аллея пайда болды. Еліміздегі банктердің бірінің құрылғанына 180 жыл толуына орай қаржы ұйымы қызметкерлері мен қоғамдық қор еріктілері Алатау ауданында ағаш отырғызды. Тағы бір айта кетерлігі, мерейтойға қарсы қаржы институты барлық өңірлерде өзінің аллеясын отырғызуда қолға алмақ. 2020 жылы жұмыспен қамту жол картасы аясында осы Сосновый Борда осы аллея соғылған болатын, және де жасыл экономика басқармасының Жасыл Алматы бағдарламасы аясында осы Сосновый Борда 6000 осы сосна отырғызылған. Және де табиғатты пайдалану Ек Алматы активистері аясында әр қашан осы қалаушылардың несімен, осындай жастардың несімен, осындай ағаштар отырғызылу осы Сосновый Борда әрдайым болып тұрады. Ағаш отырғызу науқанын бастадық. 30 қарағай ағашын отырғыздық. Бастама әлі де жалғасын табады. Жыл соңына дейін 1500 қарағай ағашын отырғызуды көздеп отырмыз. Бұл үлкен істе ойлаймын. Әкімдіктің қолдауымен Жасыл Алматы статусын жаңғыртуға атсалысып жатырмыз. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осымен тәмам.